Қиналған жүрегімді емесенес пе жаным, ұйқусыз түндерімді арнағам саға барын. Жолы қарап өтті күндер, қойнымда сағыныш бар. Ұйқусыз түндерімді арнағам саға барын. Ақырында дашып кеттім. Бірақ мына ұшыл жүрек сыры деген ұрды елден бардығы білет, бұл 2000 жылдары айвағандай ел арасында, қырғыз елінде айвағандай популярды олқа е болған. Ал еме бүгінгі біздің студиябыздың құтты қонақтары десек болады. Мына ұшыл ұрдың есе таңыстырып қолы. Ауа, Талай Элеси тоуын жетекчесі Татомидин Жолдошов ағамыз, және шындай еле Талай Элеси тоуының ұрчысы Сурма Тұрғыналы қызы. Қош келіңіздер. Саламатсыздар. Саламатсыздар. Құтмандаңыздар мен. Жақсы. Сен жақсы ұрдайды қызың. Сен өмірде мен шығады. Болды. Сіздер менен чоғы чайынанды. Үршол көтпейсің бе? Талай Элеси тоуын ала албайсыздар әзірет. Ошо ала алмаймыз. Кесте студияға шақырып тұрғыларын шындай. Олдарда. Бүгінгі шақырамыз. Жақсы. Талай Элеси тоуы, бұйырса, жалпы ел дағы, біз дағы мына қайрадан ашылыққа башотуңуздар менен киришип эңгектенип жатканыңыздарды көрүп атабыз да. Эмне себептен Талай Элеси тоо бир кездерде жок болуп кетти агай? Көйгөйлүү көйгөйлүү маселеден биринчиден саламатсыздар, урматтуу YouTube каналынын көрөрмандары, баардыгыңыздарга кутман таң. Талай Элеси тоо негизи 2000 жылдары группа түптөлүп чыккан. Анан 2008 жылдары баягы бардыгыбыз үйлөнүп, үй бүлөлүк шарттар менен болуп кеттик. Группадагы кээ бир балдарыбыз чындыгында бул чыгармачылык жолдо жүрүү да өзүнчө бир татаал жол да. Ошол шарттарга чыдабастан ошол көпчүлүк балдарыбыз өздөрүнүн бизнестери менен кетип калды. Мен өзүм калдым. Анан ал кезде деле бирок өзүм чыгып жүрдүм. Татомин Жолдошов Талай Элеси болуп 2015 жылдан баштап ушул карындашым Сурма экөөбүз кайрадан кызмат кылып келе атабыз. Дуэт болчу. Дуэт болчу. Талай Элеси деп ошо Талай Бектургановдун Талай Бектургановдун жаркын элесине арнап ошол Талай Элеси деп деген тааг ачылган, э? Ал киши менен сиз тааныш болуп, жаш мамиледе болдуңузбу? Кандай болду? Талай Бектурганов өзүңүздөргө маалым обонучу жана аткаруучу. Бул Чаткалдан болот. Өзүмдүн агайым, агам ошол Талай Бектургановдон гитара үйрөнгөм. Анан ушул биз 2000 жылдары ушул группаны түптөп атканда бизден бир агайлар сунуш түшкөн, ушул Талайдын атынан койбойсуңар деп ойлонуп көрсөк топтор экен. Ошондон бери Талай Элеси тоо болуп келебиз. Жакшы. Ал эми сиздер тайке жээнсиздер да, Татомидин ага. Кантип тайке жээндер, тайке жээн чогу ырдап калды да? Дуэт болуп калыңыздар деген сөз да. Кандай болду? Элдин көпчүлүгү сиздерди баягы булар эме Турбаева. Балдыз менен Жезде деп айтып жатат. Ооба, Балдыз менен Жезде Турбаева, анан кээ бири болсо Аялы Турбаева деп ойлошуп жатат. Кантип экөөңүздөр чыгып калдыңыздар? Сунуш кимден түштү дегендей? Карындашыңыздын талантын каяктан байкап калдыңыз? Карындашынын талантын негизи билбечүмүн. Кийин ушул тууган уруктар болуп сүйлөшүп отуруп, апамдар менен сүйлөшүп отуруп ушундай жээниң бар, ал искусстводо азыр окуп атат деген маалыматтарды угуп калып, кийин экөөбүз байланышып анан Чаткалга барып келдик гастрольго. Ошондон кийин эле экөөбүз сүйлөшүп чогуу иштей турган болдук. Калганын өзү айтсын. 2015 жылдан бери топко келгем. Буга чейин негизи туура айттыңыздар, бизди Тайеке жээн экөөбүздү элдин көбү билбейт, билсе дагы азыраак проценти билет. Айрымдары бизди жубайлар деп да ойлошот. Биз жашоодо Тайеке жээнбиз, бирок биздин ырдап калышыбыздын себеби ошол Талайбек Бектурганов агабыздын элесине арнап Чаткалга концерт коюп барганбыз гастролдоп. Ошол жактан мен чогаргам Тайкем, анан мен өзүмдүн ырларымды ырдап, комуз менен ырдап, андан кийин Тайкем группага алайын, ушу солист болуп кирбейсиңби деген сунуш менен макулдугум менен чогуу 2015 бери иштеп келебиз. Болбосо сиз жеке ырчы болуп чыкмаксыз, э? Буюрса. Өзү негизи Бибисара Бешинали атындагы көркөм өнөр жана искусство университетин аяктадым. Ал убакта группага келгенге чейин студент болуп окучумун.
Бұлтыр әлі айықтады. Тағдыр бұйырып, екеніңіздер дуэт болып шығып, азыр... Айғандай қату іште отқаны жүріңіз. Жа, аша жағып кеттіңіз. Әлі арасында келеді ауыз, жақшы бұйырыз. Әмі бізге жалаңында дуэт менділе чектелмейді. Сұрман Құдай Бұрыза өзін жалғыз номерлерімен дарда батады. Болғаны өкі үстін ұшыл қармап тұрған группа талай елесі олып. Топ өкіңіз дөңіле тұрат негізе? Жоқ, балашыға балдарда. Біздің дағы балдар бар. Алар ұжы жақында даярдал отады. Мен мұрдағы ұрдалған ұрларында жаңыдан іштеші отады. Дағы екі олауыз бар құрпада. Тоты мен аға, талай елесінің ұрлары, топтың ұрлары, емнегедір бағы лирикалық ұрларда, қайғылу, бәлкім жетпе қалған сүйі, үшіндай елге, үшіндай бір башқаша манайып тартылаған ұрларда, емне себептен? Емі, жаш кезекте жазылған ұрлардың бірі дезем жаңылшпайым, көпчілік ұрларым. Сүйіне жетпеген адамдар болып болшы керек. Алардың қатарында сіз жоқсыз бұ деге? Жоқ, кейде бармын, арғанда түшініксіз. Түшініксіз. Түшінікті болды. Ана месе, келіңіздер қомыз менен гитараны қолға алып... Сұрма ежеккенін қомыз менен ұрдағанын көпшілік біле бірбесе керек. Бұға шайын ұрдап шығарлық сіз бе қомыз менен? Қомыз менен ұрдап... Деме, ұрдап жүремем айрым ұшырдардайым, бірок әлдіңгі үлбеттен ұш керек. Келіңіз әнді. Әндемесе, қомыздың құштосында жиде житы деген жақшы жарман атқар берейін. Жас келіп, жиделер жит танып деп қойғайым ба. Бұйырса, қомыз менен, гитара менен чалы дегенде пландар бар болса ерке? Бұйыл ұшыл гастрол жылыда отағыз біз. Чығып келдейік нарын қошқар тұраттарға ұшыл бірлі жалан эстрадамез. Ұшыл қомыздың қоштосында, гитараның қоштосында талай ғанырларын ардайым ұшыл ел жақшы қаулалу отты. Жан дүйін менен. Анда сіздің атқарымызда да гитараның қоштасында да ұшыл Талай Бектұрғанов. Беріңіз, гитара дегенде біз Талай Бектұрғановты естейіз көпчілігіңіз жаңын. Ұшыл сіз өзіңіздің ұстатыңыз, ағайыңыз тағы кен, ұшылының ұрынан бірде бір атқарып берсеңіз. Аха, анда месе қиялбай бір өзіңді деген шығармаздарда бірейіне.
албай бир өзүм күн. Ал олоттой жандым, сагынба барын умут. Алтыным болбой калдым, канчалык күткөн күндө. Өрт болуп отко күйбө, мен эми кызыктырбай. Сен мени сүйбүн сүйбө. Биз дагы жолгарбыз, а бирок сендик болбой. Жанымда жүрсүн дагы, жүрөгүм муздак бойдон. Канчалык күткөн күндө, өрт болуп отко күйбө. Айтсаңыз. Ооба, дал ушул Талайбек Тургановдун агайыбыздын чыкпай калган, жарка элге таанылбай калган ырлары барбы жана ошолорду чыгарайын деген ниет барбы? Чыгардык, болгону ушул 2-3 ыр чыкпай калган экен. Достору так жаттап алган ырлар, ырдалып жүргөн ырлары. Анан дагы көп ырлар бар болчу дейт, бирок негизи тилекке каршы жаттай албай калыптыр. Баягы угушуп жүрө эле. Анан ким күнөлүү деген чыгармасын элге жеткирдим. Булар аябагандай эле тарады. Жалган бары деген ырын жеткирдим. Анан дагы алтыным жылдызымсың деген дагы бир үч чыгармасын жеткирдик. Анан эмесе ошол сиз өзүңүз баягы обон чыгарып ошол ырларга өзүңүздүн аткарууңуздагы бир ырды ырдап бербейсизби? Аккан аркын сагат дейт, анда эмесе келиңиз кош ырдап берет. Шаңдырагынан бирде. Дуэт турда саныздар да сонун болот. Рахмат саган ырдап берели. Жок, рахмат саган ырдайбыз. Ошон ырдай берели. Амин. Азиятке рахмат деп отурушту. Өзүм үй бүлөгө жазган ушул рахмат сага деген чыгармамды кабыл алып коюңуздар. Ак үйүмдүн чырагы. Ак бекелүү жубайым, Алла талам мен өзүңдөн амандыгын сурайын. Алла талам мен өзүңдөн амандыгын сурайын. Рахмат жараткан Аллага, рахмат сага улу кызыма, рахмат сага ак сүйүмө, рахмат. Тартпаса экен обайым, татына кай жубайым. Тагдыр жазган үй бүлөңдү сакпаса экен кудайым. Тагдыр жазган үй бүлөңдү сактаса экен кудайым. Рахмат жараткан Аллага, рахмат сага ул кызыма, рахмат сага ак сүйүмө, рахмат. Алла талам белеги, эки колумдун эжеси. Эр жетилип чоңой сергин, элге тийип кереги. Бой жетилип чоңой сергин, элге тийип кереги. Рахмат жараткан Аллага, рахмат сага кызыма, рахмат сага ак сүйүмө,
рахмат, рахмат, рахмат жараткан Аллаға, рахмат саға, ұл қызыма, рахмат саға, ақ сүйіме, рахмат, рахмат жараткан Аллаға, рахмат. Сіздерге да рахмат. Сіздерге да рахмат. Ай, оңай, соны чарма кене? Ауа. Бүгін анда рахмат айтып ойнап алсын, жақындарға. Чын дегенде. Мен сұрағым келген нәрсе, айтсаңыздар да, туғандардың бір-бірімен тайке жейіндің чоғы іштешкен артықшылығы жана кемшілігі емеді екен да, ыңғайлы екен жегеде келішпей алған ұшылар болуы. Андай, болбайды келеміз де. Болғанда да, сахнада болуы датты, бұл чо? Шоу дүйінесінде. Сахнада, андай деле болбайды. Андай деле. Біраз интрига болып. Бізде жоқ негізе, ары бір жұмышты интрига болып. Сұрма, мен қиялым беш қолдай білет. Аға жетпірген қаракет қалады. Мен де ұшыл сұрманы өзім қарындашымдай аяп тұрам. Андай кес-кесте кемшіліктер болып, болмақ ойбайды. Бірақ айрым ұчырда ұрларды іштешуді аябай біз жақшы бір-бірісменен кеңесіп. Дайкем жақшы оғын жаратса маға сұныштап, аны мен тура көзі қарашыменен қауыл алып, бұл жерім бәлкім ұмдай қылбайды ой деген жақшы кеңешіменен, біздің көйілі ұмдай дуэтерларыз ұшындай кеңешіменен жақшы дейбіз, анан андай деле келішпестік, түшінбөстік деле болған жоқ, бол босын. Бірақ әмі негіз аялзады кетші көз қаламды қойып, айрым ұшырда мен кетші көп қалам. Қарам, таран ұатып. Артықшылы келе бар, ә? Артықшылы бар, кемшілдеге. Жақшы. Анан, мұна соңғы ұшырда пайда болған клипіңіздер туралы дағы айтып берсеңіздер де, айбай, өзгөчө клип болып тұр, актерлерді ең жақшы таңдап тұрсыздар, жақшы тартылып тұр. Бұл Айғызым деген клип негізі, оны Индия елінке. Негізі ұрларымызда 50-60-тан іштептін, бірақ негізілі өмір ұрға тұрып көргенместің, бірақ ұшыл ұрды негізі біз. Мен жаш кезіменілі, біз Советтер Союзының башында әмел қалыпта, ұшында индийск киноларды сілерділі көріп жүрмейдіңдар. Ұшыл шығармашылық адамдар қиял кешіп болып кеміз. Жаш кезімде индийск ұрларды көрдіп, жимі олы өзі жүрі, қойға айтарып жүріп, дөңдерден чүрқап, жимі чүрқап ұрады Ұшыл қиялыма жеттімді ойлайымды, манан ұшыл жазда месте деген кино арылы, Асикей деген бар. Ұшыл сұрмаға айтсам, бұл да аяғандай жақшы көреткен ұшыл орды. Ұшыны қызы ұсқа арнап жаспайлығы деп, ұшын нұрдап қалдық. Сөзін Жылдызбек Тұрсынбаев деген ақын жігіт жасты. Оны Индия елінке іштеп ұшыл қыздарға арнадық. Бұл үрді, бұл киноны барлығыңыздарға көрсеңіздер керек. Айевай, мұндай, тұрмышты Айевай жақшы тасыр берген кино. Ошымды өлі анда, мұндай, арти деген актриса Айевай жақшы айналған. Анан ұрдағаны да ұшыншалық жүрек маға ұшыл кені Айевай кішкесінде көріп қалдық. Айевай жақшы ұйлаған ұшыл киноны көріп. Анан тәйкем ұшыларды сұныштағанда біздері бір ұрға отырып көрбөлі деп, анан мақұл деп ұшыларды отырып. Клиптің тартылышы негізі чоң масштабты тартылды. Ұшыл дем театрлары менен, актерлары мен тарттым. Негізі ор рөлі болды. Жаңағы қара жатшағы да аяғындай жақшы төледік. Индустарды чоғылтып, ұшыл жақшы ресторан алып. Масштаб көп болды да, масса көп керек болды үшін негізгі сценарий бойынша. Жақшы, мен бір көрген жақшы дейді. Алдыңғы метрді көрішілерізге де ұшыл клипті тартылайыз. Мен дағы бір таныштырып өтсім. Бүгінгі біздің қонағымыз Талай Әлі Ситауов, Татумидин Жолдошев, Чанашонды Әлі Сұрма тұрғыналы қызымен майық құрдық. Алды да біз сөз қылған клипті көрсек Айғызым деген аталышта. Андан соң жолығамыз.